Бұл уақия бұндан 2000 жыл алдын жасаған Иса деген адам хақында. Иса хақындағы хақиқатты балалар бірінші болып қашан білген, біздер білмейміз. Бірақ бұл уақия былай болған болуы мүмкін. Сені еш кім көрмеді ме? Еш кім? Мені де. Сені ше? Менің ойымша яқ. Яқшы, жүр, жүр. Бенямин, сен не десең де мен Исаны Құдайдан жіберілгендей біз сапылайман. Тек қана карамат сілеген ұшын ба? Ал бұлар сиқыршылық болса ше? Ха, онда сен бұны қалай түсіндіресің? Сол үшін да Йоэл саған еш нәрсені түсіндірмей-ақ қояйын. Караматларды тек қана жалғыз Құдай үйретеді. Соқырлардың және көралатын айтып атырсаң ба? Ауа! Мен бұл караматларға сенбеймін. Ал мен сенемін. Сара, бұл жерді не істеп атырсаң? Мен ешегіме жем беруді ұмытыппан. Сіздер Иса хақында сөйлесіп отырғаныңызды есіткенімде менің де тыңлағым келіп кетті. Сен Иса хақында не білесің? Көп нәрсе білемін. Менің кемпір апам оның анасы Мариямды таниды. Әне сол маған ол хақында айтып берді. Оның қалай туылғаны һәм тағы басқалар хақында. Бұл хақиқаттан да таң қаларлық уақия. Мариям апуай ғана қыз болып, ол Насыра қаласында жасайтұғын еді. Ол тұрмыс құрмаған, бірақ Юсіп деген жігітке атастырылған еді. Солай етіп, Құдай оған Жабырайыл атлы періштені жіберді. Қорқпа, Мариям. Сені Құдай жарылқаған. Сен әмледар болып, ұл туасаң, оның атын Иса деп қоясаң. Бұл қалай болады? Елі қызбан ғой. Сенің үстіңе мұхаддес рух түседі. Әм құдіретлі Құдайдың күші саған саясын салады. Сонлықтан да сеннен туылажақ мұхаддес бала Құдайдың ұлы деп аталады. Періште Мариямның жүрегін жарған шығар ә? Егер періште келіп маған сөйлегенде, мен арасында да қорқып кеткен болар едім. Ал сонан кейін не болды? Насыра тұрғындары, біліп қойыңлар. Рим патшасы қасы. Үкімет барлық адамдар өз туылған жеріне барып, тізімнен өту керек деген низам шығарды. Яғни, өз атларын қандай да бір тізімге жазулары керек. Арман шықты. Әрбір адам өзінің... Солай етіп Юсіп Мариямды алып, өзі туылған Бетлехемге жол алды. Олар Бетлехемге жетіп келгенде, қаланың іші халыққа толы болып, олар жайғасқандай орын да қалмады. Қаялымның ай күні... Еш жерде орын жоқ еді. Хам оларға мал қораға орналасуға тура келді. Мынаған ұқсаған ба? Ауа, дерлік сұндай. Тап сол түнде Иса туылды. Ал тауларда бұл жерде онша ұзақ емес жерде шопанлар бар еді. Олар өз қойларын бағып жүреді. Хам күтілмегенде періштені көріп қалды. Бүгін түнде Дауыттың қаласында сіздердің құтқарушыңыз Масих туылды. Шопанлар дәрхал баланы көру үшін барды. Ал ол болса ақырда жатыр еді. Көз алдыңызға келтіре аласыз ба? Олар оны менің ешегімнің жем жейтұғын ақырына ұқсаған ақырға жатқарып қойды. Иса туылғаннан кейін Мариям мен Юсіп оны Иерусалимдегі ібадатханаға алып барды. Олар сол жерде Құдайды сүйетұғы Шимон атлы бір адамды ұшыратты. Өзің айтқандай, енді қолыңды бұл дүниядан амалық бенен жібере көр. Құдай Шимонға Исаны көрмегенше өлмейтұғынын уәде еткен еді. Себебі көзлерім құтқарушыны көрді. Бұл баланы Құдай таңлаған. Сізлерге Құдай яр болсын. Кішкене Иса үлкейіп, хам менің ойлаған, айтқан, хам ислеген, әр бір жаманлықларын кешіру үшін Құдайдан таңланған еді. Иса туылды, үлкейді. Ал ол бала болды ма? Әлбетте болды. Кемпір апам ол Мариям хам Юсіп пенен 12 жасында Иерусалимге барғанлығын айтатұғын еді. Иса ібадатханаға келіп, мұғалімдер менен сәубетлесетұғын еді. Бұл сұрауларды беріп отырған кімнің баласы? Ол Насыралы. Біздер оны қасымызда деп ойлаған едік. Оның әдепсіздігін кешірім.
Кейін Иса атанасы менен үйіне қайтты. Ол күннен күнге ақылы болып бара берді. Оның жолын түзетіңдер! Әрбір ойбатлық толтырылсын! Әрбір тартуға... Бір күні Иса Яхия шомылдырушыға келді. Яхия Құдайға кім бойсынса ғана тек соларды шомылдыратын еді. Сол күні ол Исаны да шомылдырды. Ол жерде кімдер бар болған болса, солардың хамесі аспаннан келген Құдайдың даусын есті. Сонда Құдай былай деді, «Бұл менің сүйіклі ұлым, мен оған ырзаман!» Ол оннан кейін не істеді? Ол ел аралап, саяхатқа шығып, хамеге Құдай хақында айта басылады. Сәлем. Сәлем. Иса өзі өскен Насыра қаласына келді. Бір күні ол мәжлісханаға келгенде ақсақалар оннан Құдайдың кітабы болған Мұхаддис жазуды оқып беруін өтініш етті. Иса Мұхаддис жазудан жердегі хамме адамлар Құдай менен бірге мәңгіге жасау үшін оны жерге жібергені хақындағы үзіндіні оқыды. Құдайының рухы менің үстінде. Ол мені жарыларға қош хабар айту үшін таңлады. Тұтқындардың азат болатынын, соқырлардың көретінін хабарлауға. Азап шеккелерді азат қылу үшін Құдайдың құтқаруы жақындағанын айту үшін тайынылады. Ол дұрысын айтып отыр. Ол жүйде жақсы сөйледі. Ақиқат ол. Ол шаяр кітабынан. Ол ұста Юсіптің баласы. Масіх қашан келер екен? Ол жақсы құшлы ұстаз. Ол дұрысын айтып отыр. Ол ақиқат. Сіздер ескі Мұхаддис жазулар бүгін орынланды. Жазулар орынланды? Оларды тек Масих қана орынлай алады. Сіздерге айтатыным, ешбір пайғамбар өз отанында қабылданбайды. Бірақ бұл елі соңы емес. Иса Галила теңізіне барды. Тереңірек жерге жүзіп барып, өз жолдастарымен балыққа ау сал. Ұстаз, түніменен ау салып, еш нәрсе ұстай алмадық. Бірақ сенің сөзің бойынша, ауды саламан. Яхып! Юхан! Яхып! Юхан! Дербен келіңдер! Бізірге жәрдем беріңдер! Меніңше Петр сол уақытта Иса Құдайдың ұлы екенін түсінді. Бірақ Петр қорықты, ол өз өмірінде сонша қателер істеген еді. Ол өзімде гүнәкар адамды ұсындай, Мұхаддис, һәм күшлі Исадай біреу қалай қабыл ете алатынын түсіне алмады. Ием, қасымнан кет. Мен гүнәкар адамман. Қорқпа. Мен кетуім керек. Менің де уақытым болды. Мен де. Яқшы онда. Көріскенше. Яқшы онда. Бенямин, қай жерде едің? Және достарың менен қыдырдың ба? Ауаға. Халепте сілдер менен беді? Ауаға. Мен саған неше мәрте соның менен сөйлеспе деп едім. Ауаға. Білесең бе, оның әкесі Иса хақында қар қиды өтіріп көсек көсен еді. Бұның несі жаман? Біздер, Құдай бізге ұлы патшаны жібереді оңына сенеміз. Сенің достыңның әкесі сол патша, ақырда туылған нәсіне де бұл мылжың қап қой. Ал егер Халиптің әкесі ақ болса ше? Яқ, Бенямин, ұсының мінің ғап тамам. Яқшаға.
Оны шақырыңлар. Себебі ол жидай жақын. Нақақлар өзінің жолынан, ал назамсыздар өз пікірінен қайтсын. Егер иеңізге бет бұрсаңыз, ол сіздердің барлық күнәларыңызды кешіреді. Себебі ол мейірім шапаатлы. Солай етіп, шарлық бінен барсаңлар, амалық бінен шығарып салынасыз. Қылан, қазір мен сіздерге бүгін не болғанын айтып беремін. Айтпа, Иса мәжілісханада адамларға Құдайдың сүйіспеншілігі хақында айтты. Жайдың ішінде көплеген адамлар жиналды. Хам сыртта да пүткіл аламан оны күтіп тұр еді. Иса, Иса, өтінемен, қызыма жәрдем ет, құтқара көр. Ол 12-ге шықты, ол өле жақ, Иса. Бірге барайық, Иса. Әйір, пайдасы жоқ. Әйір, оны өз халына қой. Әхімет, қызың өліп қалды. Енді ұстазың тынышын алма. Қорқпа. Тек сен қызым құтқарылады. Ол тауыр болып қойды деген, солай ма? Солай ма керек? Айналайын мүмкін бе? Ол қылық өсіп алады. Болады. Қызым, Тұргүл. Оған ауқат беріңдер. Яғай, сонда болды ма? Ауа, оның бұрын ауырғанына да сен оқиын еді. Біздің ағам Исаның досларын адырс ісілеген, және олардың бәрі күнәкарлар дейді. Ауа солай, бірақ Иса олар жасы көреді, һәм олардың кім болуына қарамастан һәр біріне қамқорлық етеді. Ағам маған Матта деген адам ақын айтқан еді. Ол қала дарозасының алдында салық жинап отырады екен. Есім Мейір. Матта Исаның таңдаған 12 шәкіртінің бірі еді. Бұл оның менен әмі жерде бірге жүріп, Құдай ақында айтатығын оның ең жақын дослары еді. Олардың ішінде Петр деп аталатығын Симон бар еді. Петрдің інісі Андрей, Яхып, Юхан, Филипп, Бартоломей, әлбетте Матта, Томас, және бір Яхып, және бір Симон, Яхыптың ағасы Яхуда, һәм Яхуда Искариот. Бұның барын қалай есеп қалдың? Ол жида ақылы ғой. Өзің ақмақ болғаннан кейін солай ойлайсың. Өтірік! Өзінің қары ешігінен де ақмақ. Менмен, ол менің достым. Кім менмен? Кім? Кім оған? Солай ма? Кім мені тоқтата алады? Кім? Ор, аузын салсаң, сүкіндісің. Ор, маңайына ор. Ілдір оны. Көрсет оған. Қалеке бол. Ор, аузына. Сүкіндісің сүндір. Маңайына ор. Шеше қаразылар. Ор, аузына. Аузына ор. Ой-ой, ашып кетті. Жараны емлемесе асқынып кетеді. Не болды? Ол төбелесті. Мен сенен сұрап отырған жоқ, Лия. Кешірім. Мен Халиппенен төбелесіп қалдым. Олар Иса хақында сөйлесті. Ол бар хула достарымен Сараның малқорасы да шырасады. Иса хақындағы бұндай сәубетлесуден еш нәрсе күтпе. Ол біздердің патшамыз емес, бола алмайды да. Аға, бірақ ол растан да Құдайдың ұлы болуы мүмкін. Болды, қысқарт. Сен балаң менен жүді қатал емессің бе? Мен олай ойламаймын. Бірақ тез арада бұл әхметке еп олмайды. Исаның тарептарларының ішінде сатқын бар болуы мүмкін. Егер солай болса, онда ол тынышлықты ұзақ сақлай алмайды. Дұшпаныңды жақсы көр. Өзіңді жек көретін оларға жақсылық қыл.
сені қарғайтыңларға жастылықты. Пісен дет бейтіңлар үшін дуа ет. Бетіңнің бір жаңына ұрғанға, екінші бетіңді тұт. Шапаңды тартып алғанға, көліңді алуға ұрсат ет. Сенінен сұраған әр бір адамға бер. Сенікін алған адамнан қайтарып беруді талап қылма. Басқалардан өзіңін не қалесін сенде соны істе. Мен оның кім екенін білгім келеді. Сен оны Масих деп ойлайсың ба? Масих деген нені білдіреді? Олар бұны мажылысханада сөйлесті. Масих дегеніміз бұл уәде етілген деген. Жүріңдер, ізінен барайық. Қандай әжайып ауқаттар солай емес пе? Әй, сіздер Исаның қараматларын көрдіңдер ме? Оған сені қиын. Ол гүнәкарлар менен салықшылар менен де достаса деген. Ауа, ауа, достаса береді екен. Ол бұл жерде не қып жүр? Білмедім. Ол не үшін келген? Ол не істеп атыр? Егер ол пайғамбар болса, оған қолын тигізіп тұрған хайалдың кімлігін, әм оның қандай хайал екен білер еді. Ол күнәкар хайал ғой. Симон, оның кім екен білемін? Маған құлақ сал. Бір қарыз берушінің екі қарыздары бар екен. Біреуінің 500, басқасының 50 динар қарызы болды. Бірақ олар төлей алмағандықтан ол екеуін де кешіріпті. Қайсысы оны көбірек жақсы көреді? Менің ойымша қарызы көбірек кешірілген. Ауа, дұрыс айтасаң. Бұл хаялды көріп тұрсам ба? Үйіңе келгенімде сен маған аяқларым жуатын суда бермедің. Ал ол болса көз жасарымен аяқларым жуып шашларымен сүртті. Сен менің бетімнен де сүймедің. Ал ол мен келгенімнен бері аяқларым сүйіп атыр. Сен болса басыма майды жақпадың. Ал ол аяқларыма иіс май жақты. Шынын айтамын. Сүйіспеншілігі күшті болғандықтан оның көп күнәлары кешірілді. Себебі кім аз кешірілсе, сол аз жақсы көреді. Күнәларың кешірілді. Оны қалай кешірді? Сенімі құтқарды, амин, сен бары бір. Аға, мені жоғарғы көте? Масиме отыр. Тап өзі. Енді көрдің бе? Мен саны көрдім. Әне, ол кияді. Қараңдар. Мынау пайғамбар ма? Пайғамбар? Бір тұқым себуші тұқым себуге шығыпты. Тұқымлардың базылары жол шетіне түсіп аяқ астында қалыпты. Құстар оларды шоқып жеп қойыпты. Базылары тастаққа түсіпті. Көгеріп шыққанда ағалық аз болғандықтан қорап қалыпты. Базылары тікенлер арасында түсіпті. Тікенлер олармен бірге өсіп, тұншықтырып тастапты. Басқалары өнімді жерге түсіп, өсіп шығыпты. Һәм олар 100 есе зүрәхәт беріпті. Бұл тұмсалдың мәнісімнен дай. Тұқым, бұл Құдайдың сөзі. Жолға түскенлері мынаны білдіреді. Олар сөзі естеді, бірақ сенбеуі һәм құтқарылмауы үшін шайтан келіп жүрегілерінде сөзді алып кетеді. Таслаққа түскенлері мынаны білдіреді. Адам сөзді естіп қуанышпен қабыл етеді. Бірақ тамырсыз болғандықтан, уақытша ғана сеніп,
Сынау уақыты келгенде иманнан қайтады. Ал тікелдер арасы түскенлері мынаны білдіреді. Адам сөзі естеді, бірақ ташвишлер, байлық һәм хәзірлер астында тұншығып, зүрәті піспей қалады. Ал өнімлі жерге түскенлері мынадай. Адам сөзі естеді, оны жақсы һәм пәк көлінде сақлап, шыдамлық бенен зүрәт береді. Сеніміңіз қане? Маған бұнысы ұнады. Бұл қанша тұрады? Натан, Натан! Сізлер естіңіз бе, Иса жақын жерде? Ол берман кеатыр ма? Ол қалаға жақынлады. Жүріңдер, біздер де баруымыз керек. Кеттік. Бенямин, сен ұрғаным үшін кешір. Кешіресің бе? Ұстаз, қалқты тарқатып жібер. Атыраптағы ауыл елатларға барып, ауқат тапсын. Себебі бұл бір елатсыз жер ғой. Оларға сіздер ауқат беріңдер. Бізлерде 5 нан менен тек 2 балық бар. Өзінің ұлылығы үшін жерімізге нанын әметкен Құдай иемізге шүкір. Ол не деген қарамат? Бұл қарамат қой? Адам ұнан бастай хадисе. Расында да сендерле Иса Құдайдың ұлы екеніне сенбейсің бе? Сен қаяқта едің? Аға, мен расын айтуым керек. Біздер Исаны көруге бардық. Не үшін? Мен өз көздеріменен көрсем де сен алмай отырман. 2 балық пенен бірнеше наннан ол пүткіл аламанға жететін ауқат іледі. Йонатан, ол хақиқаттан да масих болса ше. Бұл пәтуасы сөзге сене көрме.
біздер не істеуіміз керек? Мұқаддес кітапта не жазылған? Оны сен қалай түсінесің? Ең болған құдайыңды, бүткіл кеулің, бүткіл жаның, бүткіл күшің, бүткіл ой көрісіңменен жақсы көр. Өзіңді жақсы көргеніңді жақыныңды жақсы көр. Осылай істесең, мәңгілік өмірге ерсесең. Менің жақыным кім? Бір адам Иерусалимнен Ерихоға кетіріп, қарақшыларын қолына түсіпті. Қарақшылар оның киімдерін шешіп алып, сабап, өлімші етіп тасылып кетіпті. Тосаттан бір рухани сол жерменен жүріп, оны көріпті де жанына өтіп кетіпті. Бір либиле де сол жерге келіп, оны көріп, ол да қасынан өтіп кетіпті. Бірақ бір самарелі адам өтіп баратырып, оны көргенде жаны ашыпты. Жанына барып, жарақаттарын май һәм шараппен жуып таңыпты. Оны ешегіне мінгізіп, мейманханаға алып келіп, оған қамқорлық көрсетіпті. Ертеңіне кетіп баратырып, 2 динар шығартты да мейманхана иесіне беріп, оған жақсылап қара, егер бұнан артық қаражат шығарсаң, қайтып келгеннен соң төлеймін депті. Енді осы үшеуінің ішінде қайсысы қарақшылардың қолына түскен адамның жақыны болады деп ойлайсың? Оған мейірімділік көрсеткені. Сіздер де солай істеңдер. Кішкене балалардың маған келуіне рұқсат беріңдер, оларға тосқауыл жасамаңдар. Себебі Құдай патшалығы осындайлардікі. Сіздерге шынын айтамын. Кімде кім Құдай патшалығын кішкене бала сияқты қабыл етпесе, ол оған кіре алмайды. Кімде кім бұл баланы менің атымшы қабыл етсе, оның мені қабыл еткені болады. Ал кімде кім мені қабыл етсе, оның мені жібергенді қабыл еткені болады. Себебі араңызда кім ең кішкене болса, сол ең ұлы болады. Садақа берің, садақа берің. Өтініш, егер бар болса азырақ берің. Өтініш, жәрдем, берің жәрдем. Өтіп баратырған кім? Садақа берің. Насыралы Иса өтіп баратыр. Иса! Дауыттың ұрпағы! Маған рәхім ет! Ол қараматлар көрсет алады. Мүмкін ол әмен әжені өзгет алатын шығар. Қызық! Ол біздерге де жәрдем бере алар ма екен, ә? Сұрап көрейік, қараматлар көрсет алады. Сен үшін не істеуімді қалайсың? Көзлерім көрсін! Көзлерім көрсін. Сенімің сені құтқарды. Көріп тұрман. Құдайға шүкір, Құдайға шүкір. Оның көзі ашылды. Мен көріп тұрман. Неден қарамады, ә? Таң қаларлық қарамады. Соның көзден нұр келді. Құдайға шүкір, Құдайға шүкір. Ай, бұлайда тұрмай. Құдайға шүкір, Құдайға шүкір. Ей, Насыралы Иса. Мен адам неге терекке өлмелі отыр? Ол кішкене еш нәрсе көре алмай жатыр. Захай, төменгі түс. Бүгін мен сенің үйіңе барамын. Менің үйіме? Ол гүнәһар адам үйіне қонып барады. Кім баратығын еді? Ол соның үйіне ме? Мен еш уақытта бармаған болам. Захай, Исаның қасына келді екен. Ол сау жинауш байбатшы ғой. Ауа, ол байбатшы. Оғыры мазалы. Өтініш, тұрақта берізді. Алмалар ма? Ажайып. Ажайып, рахмет. Құдыры. Үшіміздер ме? Тыңнаңлар. Мал мүлкімнің ярымын жарларға бөліп беремін. Кімнің хағын шеге босам, төрт есе артығымын қайтарып беремін. Көздеріме сенбеймін. Салықшының өзі қайтарып беріп атыр. Ол мынау жаңалық қой. Бүгін бұл үйге құтқарылу келді. Себебі бұл адамда Ибраимның ұрпағы ғой. Адам ұлы адасқанларды тауып құтқару үшін келді. Тыңдаңдар.
Міне біздер Иерусалимге баратырмыз. Сонда пайғамбарлардың адам ұлы туралы жазғаларын әммесі орланады. Ол басқа міллет адамларына ұстап беріледі. Олар үстінен күліп, масқаралайды, бетіне түпіреді. Әм қамшылап сабап өлтіреді. Үшінші күні ол қайта тіріледі. Сәлем, Сара. Сәлем. Сәлем. Қараңлар, бүйерді бір нәрсе өзгерген де, а? Ауа, Сараның ешегі жатылған. Ол жоғалған жоқ, мен оны уақытша беріп тұрдым. Сен ғар ешегің кімге керегі бар? Еміздің атына келуші патшамыз жарқанған. Қызлес дәрмесін, а? Әне, ол қиямдар! Шәкіртлеріңе тыйым сал. Сіздерге айтатұғынам. Олар үндеме қалса таслар бақырады. Саған тынышлық һәм амандық болсын. 5, 6, 7, 8, 9, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Иса неге ашуланып атыр? Бұл жерде Құдайға сыйынудың орнына Абадатхананы базарға айландырып жібердіңдер. Менің үйім дұға ететін үй болады делінген. Ал сіздер оны қараштар ұясына айландырдыңдар. Ол менің балаларыма бұра тұр, сау болсын! Міне, бар жоғы екеу. Неге бұншаз? Шынын айтаман. Бұл ғариб жесір хайал хәмместен де көп салды. Себебі бұлардың хәммесі өз байлықларының ауысқанын салды. Ал бұл хайал жарлы болса да, күн көрісте керекліп барлық ақшасын салды. Ұстаз, хақиқатты айтып, тәлім беріп атырғаныңды, Ешкімнің бет жүзіне қарамай, Құдайдың жолын үйретіп атырғаныңды біздер білеміз. Айтшы, Қайсарға салық төлегеніміз нызамға қарсы ма, я қарсы емес пе? Абайлы бол, сөзіңді тұтажақ! Маған динарды көрсетіңдер. Күмістен кете ме? Бұнда кімнің суреті әм аты бар? Патшанікі! Олай болса патшанікін патшаға беріңдер. Құдайды кін Құдайға беріңдер. Әлбетті, әлбетті! Ал бұған не дейсе? Ауа дұрсын айтты, дұрыс! Қара, бұл Петрғо, сен қала ойлайсан, ол не қылып жүр? Меніңше ол құтқарылу байрамына азық алып жүр. Азап шекпесімнен бұрын бұл байрам асын сілермен бірге жүрді қатты қалеген едім. Шынын айтаман. Бұл Құдай патшалығында орынланбағанша, мен бұл асты енді жемеймін. Біздің Құдай иеміз, патшалар патшасы.
Осы жүзім жемісін бергенің үшкір. Алыңлар, өз ара бөлісіп ішіңдер. Біздің құдай иеміз, патшалар патшасы. Нан бергенің үшін шүкір. Бол сіздер үшін берілі тұм менің денем. Мені естіп тұрыңыз үшін ұслай істендер. Бұл кесе менің сіздер үшін төгілетін қаным менің бекілі тұн жаңа келсім. Міне, мені сататын адамның қолы менің қолы менің бір дастырғанда. Адам олы құдай алдын алы белгілігін жол менің баратыр. Бірақ оған сатылы қылушы әзірет шегеді. Қолынан келеді кен. Оны күндісілеу мұн қарайдығы? Арамызда қандай адам жоқ. Сұлдайстығы барын барылады мәкен. Сәртізі кемеген айт. Ием, сенің менің бірге қамаққа да, өлімге де. Баруға таярман. Петр, саған айтат оным. Бүгін қора шақырмастан бұрын менен үш мәрте танасаң. Қазылар өз күмін шығарды. Йонатан, не болды? Меніңше бұл патшаның билік етуінің ақыры жақындап қалды. Мен қазықханадан хабарландырып алдым. Исаның шәкірттерінің бірі Яхуда Искариот оны қамаққа алуға жәрдем беретінін айтты. Олар оны бұған қалай көндірді екен? Жүда аңсат. Жәмі 30 күміс теңгеге. Пеш құрын. Олар Исаны ұстап алып, оның қашып кетпеуі үшін һәмме нәрсені істейді. Яқы. Керек жоқ. Яхуда. Адам ұлын сүйіп тұрып оған сатқылық істесем бе? Ием, қанжармен шауып тастайық па? Оны қолға алыңлар. Тоқтатыңлар, жетер енді. Бұл таңғаларлық қарамат. Жынаятшыларға қарсы шыққандай болып қылышам шоқмыр алып келіпсіз. Әр күні сіздермен бірге абадатханада болғанда маған қол көтермедіңдер. Бірақ енді заман сіздердікі. Әзір қараңғылық үстемдік етеді. Тұтқынға алыңдар. Міне, патшаның киімі. Не болады құлым біздерге де айтсыз? Ұлық қарушы, сен біздерді құтқарасан ба? Бұл да Иса менен бірге еді. Яқ, мен оны танымаймын. Оларды бірге көрген едім. Енді солардың біреусен. Я, олай емес.
Kulak salınlar. Bul da İseminin birgi yedi. Ol da Galilalı. Koy sen. Ne ait durganda düşünmedim. Натан. Бинамин, не болды? Эсе қалпасында. Тезірек басқаларға хабар беру керек. Сені кім ұрды? Айт. Болша. Енді кім ұрды? Тоқтатыңлар. Тоқтатың деймен. Оны кеңеске алып барыңлар. Жар. Айтшы, сен масиқпсің. Егер айтсам, сіздер сенбейсіздер. Егер сіздерден сұрасам, жауап бермейсіздер. Ендігіден былай адам ұлы Құдайдың оң жағына отырады. Сонда сен Құдайдың ұлысың ба? Сол екенді өзің айттың. Мұндай деп айтуға оған кім құқық берген? Мұндай деп айтуға оған кім құқық берген? Оның айтқанын барлығымыз естік. Біз оны пилатқа алып барамыз. Дұрыс. Оны кім етуге? Жазалау керек. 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 Исаны пилатқа алып баратыр. Пилатқа? Ол римдіктердің ең жаман басқарушысы ғой. Ол атанақ ағашларда көп мыңлаған адамларды шегелеген адам ғой. Жүр. Таң азам менен менде қандай жұмысларыңыз бар еді? Біздер оның қалыпты жолдан азғыр жүргенін көрдік. Ол ибадатхандағы базарда халыққа қозғалаң салды. Оның жазасы қандай болады? Оны қамап тастаң. Бұл адамнан ешқандай айып таппай тұрман. Ол айыпкер. Ол патшаға салық төлеуге қарсы шығып, өзін масиқпын, яғни патшамын деп атайды. Патша? Сен яхудилердің патшасысың? Өзің айтып тұрсаң. Әсен Галиладан баслап осы жерге дейін жетті. Галилада? Сен Галилалысың ба? Олай болса, оның менен Херат шұғылансын. Әзір Хераттың өзі де Иерусалимде емес пе? Хератқа алып барыңлар. Солай етіп сен өзіңді кім деп атадың? Шәкіртлер деп ат бергенлерің кімдер? Сені караматлар көрсете алады деседі? Маған да біреуін көрсет? Мырза, ол барлық адамлардың ақыл ойын олап жүр. Өзін патша деп атайды. Патша? Ол патша ма?
мәртебелі мұрзамыз. Жазалан оны. Пилатқа алып барыңлар. Бұл жер оның қарамағында. Бұл адам өлімге лайықлы іс істемеген. Мен оны жазалап, азат қыламан. Байрамға байланысты бір тұтқынды босатып жіберуіңіз шарт. Сіз бізге Барабаны... Барабаны босату керек. Бізге Барабаны шығар. Оны атана қағашқа шегеле! Оны атана қағашқа шегеле! Оны сен, сен сабайсың. Қашыңлар, кетіңлер! Жолдашыңлар! Кеншегінің жүрдігінде жүр! Бірақ олар оны өлтірмейді ғой, а? Түрген! Тұр! Сен! Атын кім? Кіренелі Симон маң. Сен алып барасам. Кет! Жарымызды бермен! Төнің көтсін! Бияққа! Бол тез! Тезірек! Енді жүр! Бол! Кеттік! Арқанды босатыңлар! Әке, оларды кешіре көр. Олар не істеп отырғанын білмейді. Басқаларды құтқарды, енді өзіне өзі құтқарсын. Егер сен масих болсаң, өзіңді құтқар, төз сатанақтан. Өзің үшін карамат істе. Ана жерге не деп жазылған? Ол яхудилердің патшасы. Егер Иса патша болса, олар неге бұлай сілеп атырыпты? Білмедім.
қалай ойлайсың? Ол растан да масих шығар. Не болып атыр? Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырамын. Мен ұстаз үшін қабір дайырладым, һәм оны алып кетпекшімін. Ала қойыңлар. Кешірерсіз, бізлер иемістің денесі үшін келіп тұрмыз. Яқшы, өзіңіз білесіз. Бірақ тезірек, шенбі күні кеядыр. Бізлер Исаны енді қайтып көрмейтінімізге сенгім келмейді. Сіздер не? Исаның барқұла тақырлағанын есіле алмайсыздар ма? Не? Менің есімде оның өзі үш күннен кейін және тірілемен деді ғо. Қараңлар! Тасталып таслаған! Сіздер не ұшын тіріні өлілер арасын үзіліп атырсылар. Ол бұл жерді жоқ, ол қайта тірілді. Оның сіздерге адам ұлы гүнәкарлар қолына ұсылап беріліп, атанақ ағашқа шегеленеді. Әм үшінші күні қайта тірілді дегенін еске түсіріңдер. Тыңдаңдар, қабірдегі тас алып тасланған. Қарасақ, иеміздің денесі жоқ екен. Рас, жоқ. Е, иеміздің денесі жоқ. Бірден жарқыраған киімлі екі періште пайда болып, бізлерге сілер неге тірінің өлілер арасынан үзіліп атырсызлар, деді. Бұл ақиқат? Олар не ақында айтысып атыр? Шынында да рас бекен. Сенімдер. Мұндай болуы мүмкін емес. Бұл ақиқат. Қабір бос болып, ол жерде біздің иеміздің денесі жоқ еді. Петр, сен бізге сенің керек қой. Иеміз хақиқатында да қайда тірілді. Ол Симонға көрінді. Ол бізлерменен бірге жерді.
Оны танымадық. Оны нанды сындырғанда танып қалдық. Емауыста? Ол жерге неге барды екен? Ассалому алейкум. Неге албырап тұрсыздар? Неге гумалы ойларға берілесіздер? Міне, қолларым менен аяқларыма қараңлар. Бұл менің өзім мен. Сіздер көріп тұрғандай аруақта ет пенен сүйек болмайды ғой. Сіздер менен бірге болғандығы айтқанларым міне осы. Мен туралы Тауратта пайғамбарлардың жазуларында һәм Забурда жазылғанларының һәммесі орлануы тиіс. Былай деп жазылған. Масих азап шегіп, үшінші күні қайта тіріледі. Иерусалимнен бастап, һәмме халықтарға оның аты менен тәубе ету һәм гуналардың кешірілуі жарияланады. Халип маған Иса Құдайдың ұлы дегенде мен сенген жоқ едім. Бірақ мен Исаның таңқаларлық қараматлар істегендерін көрдім, һәм оның Құдайдың сүйіспеншілігі хақында айтқанын естім. Мен және оған қандай жаман қатынаста болғанын, оны сабаған көрдім. Оны атанаққа шегелегенін, қалай өлгенін, оның денесін атанақтан қалай босатқанын көрдім. Һәм мен Исаны және көремін деп еш ойламадым. Ал соңында карамат болды. Құдай өз уәдесінде тұрды. Ол Исаны өмірге қайта әкелуге уәде берді. Егер біз Исаның Құдайдың ұлы екеніне, һәм ол біздер үшін құрбан болғанына сенсек, онда оның менен бірге мәңгі жасаймыз. Мен қуанышлымын. Себебі мен ұсын қалеймін. Міне оқияның хаммесі. Хам бұл хақиқат. Халеп, Иойл, Натан, һәм Биньямин менен бірге сен Исаның кім екенін көрдің. Сен Иса Құдайдың ұлы екеніне қалай сенгенімді көрдің, һәм естің, һәм оны менде жасау үшін мәрәт еттім. Сенің де шешім қабылдау уақытың келді. Хәзір сен Исаның сені кешіруін қалайсың ба? Сен былай деуі мүмкін. Мен түсінбеймін. Емаса, дәслеп анам я ағамнан сұрап алайын. Емаса, мен елі тайын емеспін. Екі былай деуі мүмкін. Ауа, мен Исаны жүрегімен шақырғым келеді. Исаң барлық күнәларымды, барлық жаман істерімді, ойымды һәм сөздерімді кешіргенін қалеймін. Сен және оның менен мәңгіге бірге жасағым келеді деп айталасың. Егер мақұл десең бұны Құдайға, өз сөзің менен яки мынадай дуа ету арқалы хабарласып көр. Қымбатлы ием, Иса сенің ұлың екеніне сенемін. Исаның атанақ ағашта менің натура істерім үшін, ой һәм сөздерім үшін құрбан болғанына міннеттармын. Өтініш, менің күнәларымды кешір. Иса менің менен бар құлла, мәңгіге бірге болсын. Менің қандай болуымды қалесең, сондай болуыма жәрдем бер. Менің дуама жауап бергенің үшін рахмет. Сен әзір сөйтіп дуа етуді қалесең бе? Егер сен қайыл болсаң, біргелікті Құдай менен сөйлесеміз. Мен дуа етемін. Ал сен менің айтқанларымды ізбес қайталап тұр. Иеміз Құдай, Иса сенің ұлың екеніне сенемін. Исаның атанақта менің барлық натура істерім, ой һәм сөздерім үшін құрбан болғаныңа міннеттармын. Өтініш, менің күнәларымды кешір. Иса менің менен бірге болып, һәмеше менде жасасын. Саған ұнайтығындай адам болуыма маған жәрдем бер. Дуаларыма жауап берген үшін рахмет. Амин. Құдайға сен, һәм бар құла ядыңда болсын, ол сені сүйеді, кешіреді, һәм бар құла сенің жүрегіңде жасайды. Егер сен біздер менен бірге дуа еткен болсаң, бұл ақында әке шешеңе, ата енеңе я достың айтып бергенің мақұл. Сен өміріңдегі ең қызықлы уақияларды бастайсың. Бұл Иса һәм оның әкесі Құдай менен достық. Міне Құдайды жақсы тану һәм сүйу үшін төрт мәслихат.
Оның кітабы мұхаддес кітапты әр күні оқы. Құдай өз кітабында көп уәделер берді. Құдай менен сөйлес. Құдай менен һәмме нәрсе хақында бар құлы һәмме жерде сөйлесуге болады. Өз жақынларыңа Иса менен достығың хақында айт. Оны сүйетуғын, һәм білетуғын адамлар менен көбірек болуға талпын. Біз саған Иса Масих хақындағы хақиқи уақияны айтып бергенімізден қуаныштымыз. Енді сенің кезегің. Достарыңа айт.